Suqtanıp turup janarın suruma nege qaradın? Solay da solay qarağım 30'dan asıp baram. Muqagali Maqatayev ağamızdıñ bul öleñin bilmeytin qazaq kemde kem. Osı öleñde köp jigittiñ janayqaya san qızdıñ sıñsıwı estilgendey. Jası 30'dan assa da otau qurmay jürgen jigittir qanşama? Analık parızın ötemey, oñ bosağada oturup qalğan qızlarga ne dawa? Bugün arnay xabarımızda sür boydaqtar jaylı aytamız. Boydaqtıñ şını men sırın bilginiz gelse, asıl arnadan alıstamañızdar. Sür boydaq sindromu jahandanu zamanının zañdılığına aynaldı. Statistikaga süyensek, 2016 yılgı sanaq boyunşa elimizde jası 30'dan asqan boydaqtar sanı 300 mıñdan asıp jığıladı. Солардың ішінде нәзік жандылардың 28,2% оң босағада отырса, ер азаматтардың 39,6% бойдақтықтың базарында жүр. Бұл еліміздің демографиялық өсімін тежеуші бірден бір фактор. Мамандардың айтуынша, бұлай жалғасатын болса, 2020 жылы халықтың санын 20 миллионға жеткізуіміз қиын болмақ. Жастық функцияның ерекшелігін көрсетуіміз керек. Яғни отбасын құруға керекті жас бұл негізінен алғанда кәмелетке толған жастан бастап мен ойымша 25-27-ге дейін жастар отбасын құрғаны дұрыс. Ол бір жағынан есептегенде демографиялық репродуктивтік жағынан алғанда, яғни бала сүйу мүмкіндігі әсіресе әйел адамдарда өте шектеулі болып келеді. Әрине қазіргі қоғамды қарап отырсақ өте қиын бір ахвал болып тұр. Өйткені біздің жастарымыздың барлығы, қазіргі ойларының барлығы осы жарық жалғандағы дүниенің соңынан кетіп қалып жатыр. Тәуекелге бел байламай жатыр. Себебі үйленбейсің бе десең, мен жағдайым жасап алайын, бірінші үй алып алайын, машинемді алып алайын, ақша жинап алайын дегендей әңгімелерді айтады. Бұл негізі дұрыс түсінік емес. Өйткені жасыңыз біріншіден өтіп жатады. Екіншіден күш қауқары азая береді. Адамның жасы ұлғайған сайын барлық күш қуат кете береді адамнан. Физиологиялық жағынымен қатар психологиялық және әлеуметтік жағына қарастыратын болсақ, негізі қыздардың тұрмысқа шығатын кезеңі ол 22-25 жас аралығы. Осы жас кезеңдерінде қыздарымыз біздің тұрмысқа шығуға жиналады. Қазіргі жастардың 30-40%-ға жуығы отау құруға құлықты емес. Неге? Үйленуді аяққа тұсау салу, еркін өмірден айырылу деп білетін жастардың қатары күн санап көбеюде. Ауруды емдемек үшін оның дертті өзегіне үңілген жөн. Мамандар жастардың бойдақтыққа бой алдыруының бірнеше себептерін атайды. Адамның өскен ортасы, ата-анасының құндылықтары, позицияларда үлкен әсер етеді. Мысалы, қазірде қарайтын болсақ, ауыл отбасынан шыққан жастардың көбі жаңағы уақытында үйленуге бағытталған болып есептеледі. А қаладағы отбасындағылар көбінесе еркіндік, болмаса жаңағы белгілі бір жағдай жасап алу, өзінің жетілуін қамтамасыз ету тағы мақсаттарды қоюы мүмкін. Тұрмысқа шықпай отырған қыздарымыз қаншама? Оның бірнеше себептері болады. Ата-анама бауырларымның жағдайын жасайым деп жүріп, уақытты өткізіп, сол шеңберден шыға алмай қалатын қыздар. Оқу оқып, карьера қуып, уақытты өткізіп алып, енді тұрмыс құратын уақытқа жеткен кезде өзіне тең жігіттерді таппайды. Кей жағдайда жаңағы жастардың отбасын кеш құруына, болмаса құрмай қалуына, олардың жаңағы психологиялық бір несі ауытқуларының болуы, бала кезінде белгілі бір оқиғалардың нәтижесінде, болмаса жаңа ата-анасының арасындағы келеңсіз оқиғаларды көрудің нәтижесінде, басқа оқиғаларды көрудің нәтижесінде тіпті отбасын құрғым келмейтін дегендей тұжырым жасайтын жастарда болу керек. 13-те отау иесі деген тағылымды сөздің көнеріп қалғандығын заманның өзі көрсетті. Бойдақтыққа бой алдырған жігіт ағалар мен әйелдер қауымы әлеуметтік сала мамандарын алаңдатып отыр. Социолог мамандар сүр бойдақ синдромының өршуін дер кезінде алдын алмаса, отбасылық құндылықтардың мүлдем жойылып кетуін болжайды. Қазір кезеңде Қазақстан жастарында кеш үйлену, кеш тұрмыс құру мәселесі кездесетін оқиға. Сондықтан да енді бұның себептеріне келетін болсақ, ең алдымен жастардың
отбасылык кундуктарынын жогору деңгээлде болганы мен отбасын курууга, отбасындагы бала санына деген көз караштарынын өзгөрүп жаткандыгын айтабыз. Пайгамбар алейхиссалату вассаламдын өмүрүн алып карайтын болсок, лакада кана лакум фи расули усватун хасана. Көркөм бизде алатын нерселер көп пайгамбарыбыздын жаңага несинен, өмүрүнөн, тарыхынан, өзүнүн өм боюнан. Үйлөнү сүннөт. Мен сол үчүн не иштеу керек? Үйлөнү керек. Көбөйүү керек. Алланын элчиси не деди? Ахиретте мен деди, өзүмдүн үммөтүмдүн көбү аркылуу не кылады? Көп болганым калай деп пайгамбарыбыз алейхиссалату вассалам. Жигиттер айлыгы тәүр жумуш менен баспананын жоктугун сылтауратып үйлөнүүдөн кашады. Кыздар да коомдогу укуктарын түгөндөөдүн камында жүр. Жалгыз басты әйел затынын бойдак жигиттерге караганда 5 эсеге артуу коомдо белең алган күрделүү маселеге айналды. Мен негизи казыркы нарыкта жагдайга караганда жаш жигиттер көп ойлойт. Баягы менде жагдайым жаман болуп, автокөлүк үйүм болмаса, маган кыздар карамайт деп. Чын мааниде олай эмес. Мисалы биздин акешебиз неликтен әлі күнгө дейін мысалы жубайлармен бірге тұруда. Өйткені кезінде бірдей деңгейде үйленіп, сол автокөлікті, сол үйге бірдей қол жеткізіп, сондықтан өздерінің алған заттары оларға өте құнды болып келеді. Көпсі бойдақ. Барлығының жағдайын сұрасақ, осы жағдайым келмей жатыр дейді. Тәуекелету керек. Үйлену керек. Үйлену арқылы иншалла Алланың жаңа берекесіне бөленесің. Ырызқың кең болады. Мүмкін сенің ырызқың аз болғаны мен ана алып жатқан әйеліңнің ырызқысы көп шығар. Бай бақуатты болып кететін шығарсың. Бекерге пайғамбарымыз айтпады ғой, кім үйленбесе, ол менен бізден емес деді. Демек үйлену керек. Бойдақтың базарында масайрап жүрген жігіттер мен қыздардың проблемасы тек біздің ғана емес. Әлем халқының күнделігінде тұрған түйткілді мәселе. Әл-Хисса, Германияда үйлену жасының орташа көрсеткіші 30 жастың төңірегін құрайды екен. Ал біздің елде бұл көрсеткіш 25 пен 28 жастың аралығында. Демек, жасы 30-дан асқан азаматтарға сүр бойдақтар деп айдар тағуға толық негіз бар. Батыстық құндылықтардың әсері вестернизация дейміз ғой, батыстағы жалпы мәдениетті қабылдау, батыстағы мінез-құлық нормаларын қабылдау, батыстағы отбасылық жаңағы құндылықтарды қабылдау, жастардың отбасын кеш құруына, болмаса құрмай қалуына итермелейтін жағдай. Пайғамбарымыз алейхиссалату вассаламның хадистерінде үйлену керек екендігіне көп хадистер бар, айтылған, яғни үйленуге шақырған. Алла Тағала Құран-ы Кәрімде де үйленіңдер, ырыстарың көбейеді деген. Ол керісінше үйленсек, менің ырысқым бұдан да азайып кетеді, бұдан да кедейлік халге түсіп кетем деп қорғады. Оны біздің атам қазақта айтып өткен ғой, бас екеуі болмай, мал екеуі болмайды деп. Кезінде жалғыз басты азаматтарға бойдақ салығын салу мәселесі қоғамда қызу талқыға түскен еді. Бұл салықтың тиімділігін айтып қолдағандар да, олқылық жағын саралап, наразылық танытқандар да болды. Ел ішінде үлкен дау тудырған бойдақ салығының тарихы сонау кеңістік дәуірден бастау алады. Кеңес одағы кезінде жалғыз басты азаматтар үйленген жұмысшыларға қарағанда салықты көбірек төлеген. Бойдақтарға салық салу жаңадан пайда болған зат емес. Өйткені Совет үкіметі кезінде 1942 жылы осы үйленбеген жастарға 25 жастан асқандарға арнайы салық енгізілген. Бойдақтардың салығының салық ставкасы жалақысынан 6% төлеген. Неліктен салық арқылы реттеу керек десек, неге салықтың негізгі функцияларының ішінде бірі реттеу. Өзімнің жеке ойым қазір салық арқылы бойдақтарды үйленуге ынталандыруға болмайды. Өйткені қазір жастар өзімен өзі болып кеткен, но енді салық арқылы сол салық төлеп үйленеміз де ол негізі дұрыс емес деп ойлаймын. Кеш үйлену демографиялық өсімді тежейді. Қоғамда әйелдердің экстрокорпоралды медициналық ұрықтандыру қызметі арқылы құрсақ көтеру үрдісі белең алуда. Шариғат бекіткен шарттармен емес, жасанды жолмен бала табудың соңы қайдалып барады. Қыз бала тұрмысқа 30-ға дейін шығу керек. 30-дан асқан кейін неше түрлі генетический заболевание пайда болуы мүмкін балада. Жас келіншектің өзінің организмінде осложнение болады босанған кезде. Давление көтерілуі мүмкін, кровотечение болуы мүмкін. Сол үшін біз қолдаймыз, уақытылы бәрі болу керек. Жүрегінен осложнение болуы мүмкін, бүйрегінен осложнение болуы мүмкін. Аяқ қолы сіреді әйелдердің уақытысында. Жас кезінде, бәрі жас кезінде болу керек, уақытысында болу керек. Бойдақтың зияны ол ер азаматтардың денсаулығына
тигизетин зыянды әсери өте көп. Болса ол ең алдымен ер азамат, Алла Тағала ер азаматқа жаратқан соң, ол өзінің міндетін атқару керек міндетін. Кіші жан баста қан айналым процесі бұзылады. Сол қан айналым процесі бұзылудың арқасында ол жақта қабыну процесі пайда болады. Енді қабыну процесі болғандықтан көптеген асқынулар, мысалы айтар болсақ, жаңағы медициналық термин айтқанда эректильді дисфункция, либидоның әлсіреуі деген осы сияқты белгілер болады. Осыдан бірнеше жыл бұрын халық қалаулылары жалғызбасты жандардың үйленуіне жәрдем ретінде 300 мың теңге тағайындау мәселесін талқылады. Халық қалаулылары үйленуге жағдайы жоқ жұптарға ақшалай жәрдемақы бөлінсе, халық санының өсетіндігіне сенімді. Олардың пайымдауынша, үйленуге қаржысы жоқ бойдақтарды мемлекет өз қамқорлығына алса, алдағы 20 жылда халық санын 20 миллионға жеткізуге болады. Мына отбасын құру-құрмау менше жеке адамның өзінің мәселесі деп есептеймін. Мемлекеттік отбасын құрған кезеңде мүмкін жаңағы бала дүниеге келгенде пәтермен қамтамасыз ету тағы басқа жағдайда көмектеседі. Бірақ енді саған жар тауып беріп, оны сенің сол тойыңды өткізіп или белгілі бір экономикалық жағдайын жасау менше мемлекеттің міндеті деп есептемеймін оны. Мемлекет тарапынан жастарды қолдауға, жас семьяларды қолдауға көптеген бағдарламалар бар. Ол негізі халқымыздың ол бағдарламалардың көбімен таныс еместігін білдіреді. Бірақ шындап танысып, оқып, сол бағдарламалар арқылы үй алуға болады. Көптеген шағын және орта бизнес субъектілерін ашуға да көптеген формалар мен методтар қолданады. Мемлекет көп қолдайды деп ойлаймын негізі. Жас семьяларды, жастарды. Ата бабамыз ежелден ер баланың отауы құрып, қыз баланың тұрмысқа шығуына ерекше мән берген. Қоз көрпеш Баян сұлу дастанындағы Қарабай мен Сарыбайдың ұл қыздары дүниеге келісімен төс қағысы, құда болуы халқымыздың ертеден ұстанған дәстүрі. Халқымыз ұлы 13-ке толса бөлек отау қылып, қызын 40 үйден тыйып, ертерек шығарып салуға тырысқан. Ер мен әйелдің бойдақтыққа бой алдыруын шариғатта қолдамайды. Ер жеткен ұлын үй қылып, бой жеткен қызды тұрмысқа беру ислам дінінің үкімі. Отырып қалмау керек қыз деген, үйде ұстап қалмау керек, бағын байламау керек дегендей ғой әңгіме. Мүмкін болса жақсы жігіттер келіп жатса, ата-анасы өзі қызға күйеу іздеу керек. Баласына солай келін іздеу керек. Өйткені олар көрген адамдар. Олар біледі, әке-шешесіне қарап қызының жақсы адам екенін, жақсы келін болатынын біліп, бала мына пәленшенің қызын ал деп айттырып барып өзі алып беру керек болатын болса. Енді соңында айтайын дегенім, мысалы, жастарға неге үйленбей жүрсің, неге тұрмысқа шықпай жүрсің деп те сұрақты қоя беруге болмайтын сияқты. Жалпы жаңағы үйде болсын, жаңағы оқу орындарында болсын, басқа жерлерде болсын, отбасы құндылықтарын, қай уақытта семья құру керек, немен отбасында айналысу керек, бала тәрбиесі қалай болу керек, сол туралы ақпараттар жалпы дұрыс таратылып отырылуы керек. Қазақта бойдақ жігітті жұрт күйеу деп те атайды. Бұл мақалдың сыртында әзіл жатқанмен, астарында ащы шындықтың зілі бар. Отбасын құрып ұрпақ өрбіту, адам ата мен хауа анадан бері желісі үзілмей жеткен өмір заңдылығы. Пайғамбарымыз ол кісіге Алланың игілігі мен сәлемі болсын. Өз хадисінде көбейіңдер, қиямет күні үмметімнің көптігімен мақтанамын деген. Үйлену біздің ел мен ұрпақ алдындағы парызымыз. Ендеше парызды орындауға асығайық ағайын.